қарасақ бізге екі сурет берілген бұл екі суреттегі фигурада бір фигура болып табылады яғни мына суретке қарасақ фигураның алды көрсетілген мына суретте фигура артынан көрсетілген байқасаңыздар фигура бірлік текшелерден құралған яғни міне қырлары біргетен болса барлық қыры біргетен болса біз бірлік текше деп атасақ болады енді бірлік кубта осы фигураның ауданын тауып көрейік әдеттегідей видеоны тоқтатып өзіңіз тауып көріңіз жақсы енді бірге қарастырайық жалпы көлемін есептеудің бірнеше тәсілдері бар қазір біз бұл фигураны екіге бөліп көлемін есептеп көрейік яғни бір бөлігінің көлемін табамыз сосын екінші бөлігінің көлемін табамыз осы жерден бөлейін міне мынау бір бөлігі болып табылады қарасақ тік тіктөртбұрышты призмаға ұқсайды иә енді оны осы жерге бенелейік. Өлшемдерін қояйын міне қарасақ биіктігі екі бірлікке тең екі ал мына қыры яғни табанының ұзындығы төртке тең енді бізге мына үшінші қырының ұзындығын білу керекпіз міне ол үшін осы жақты қараймыз қарасақ міне төрт бірлікке тең екен демек төрт деп жазып қояйын міне қарасақ сары бөліктің барлық өлшемдері тұр яғни барлық өлшемдері дайын бізде бар демек бұл сары бөліктің көлемін таба аламыз сонда көлемін табайық көлемі тең жалпы көлемін табу үшін ұзындығын биіктігін енін көбейту керек едік иә міне бізде ұзындығы төртке ені төртке тең және биіктігі екіге тең төртті төртке көбейтсек 16, 16 он алтыны екіге көбейтсек отыз Бұны мен біз аяқтаған жоқ, біз, біз тек сары бөліктің көлемін таптық бізде әлі қалған мына оң жақтағы кішірек бөлік бар енді осының көлемін табайық міне осы бөлікті мына жаққа салып көрсетейін бұның да өлшемдері белгілі міне мына жері бір бірлікке тең мына қыры екі бірлікке тең және мына қыры биіктігі екі бірлікке тең бұл бөліктің де өлшемдері белгілі болғандықтан бірден көлемін есептей аламыз сонда көлемі тең екі көбейту екі көбейту бір бұл төрт болады сонымен біз жеке жеке екі бөліктің де көлемін таптық сонда жалпы көлемін таба аламыз бірінші бөліктің көлемі 32. екі бұған қоссақ екінші бөліктің көлемін яғни төртті сол кезде барлық көлемді аламыз барлық көлемі 36 алты куб бірлікке тең екен яғни біз көлемнің формуласына салу арқылы және бұл бөлшекті екіге бөлу арқылы көлемін таптық көлемін табудың тағы бір жолын қарастырсақ бұл фигура бірлік текшеден құралғанын айтқан болатынбыз бірлік текшенің көлемі бірге тең себебі бірлік текшенің әр қыры бірге тең енді біз қанша бірлік текше бар екенін санап шығайық біреу екеу үшеу төртеу бесеу алтау жетеу сегіз тоғыз он он бір он екі он үш он төрт он жеті он сегіз он сегіз бірлік текше бар бір текшенің көлемі бірге тең болса демек он сегіз текшенің көлемі он сегізге тең болады ғой бұл көк текшелерді ғана санап отырмын міне барлық көк текшелер 18 сегізге тең дәл осындай бізде қызыл текшелер бар ғой суретке қарасақ қызыл текшелер мен көк текшелердің саны бір екенін көреміз демек осында жаза аламын бізде 18 сегіз қызыл текше бар оның әр қайсысы бірлік текше яғни көлемі бірге тең демек мына қызыл бөлігінің көлемі 18 сегізге тең көк бөлігінің көлемі 18 сегізге тең болсақ 36. Я, сонда қай жолмен есептесек те 36-ны берді. Демек, бұл фигураның көлемі 36 куб бірлікке тең.